Саламатсыңдар ма оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері. Балалар, сабақтың мақсаты еліміздің мемлекеттік рәміздерінің маңызын оқып үйрену. Мемлекеттік рәміздерді қандай жағдайларда қолданатынын білу. Балалар, Қазақстан сөзін естігенде ойымызға не келеді? Қазақстан сөзін қалай жеткіземіз? Жарайсыңдар балалар, Қазақстан дегенде ең бірінші ойымызға бәйтерек келеді, иә? Бәйтерек бұл біздің Астана қаламызда орналасқан. Астана біздің Қазақстанымыздың бас қаласы, әсем қала Астана. Қазір оны Нұр-Сұлтан қаласы деп атайды. Тұңғыш президентіміздің құрметіне аталған. Ал балалар, екінші суретке назар аударайық. Екінші суретте біздің Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұр-Сұлтан Әбішұлы Назарбаев бейнеленген екен. Балалар, өте жақсы. Ендеше үшінші суретке назар аударамыз. Үшінші суретте біздің қазіргі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мырза. Балалар, төртінші суретті тауып көрейікші. Төртінші суретте не бейнеленген? Төртінші суретте ғимарат берілген екен, иә? Бұл ғимараттың атауы балалар Ақорда. Бұл біздің Астана қаламызда орналасқан. Мемлекеттік рәміздер мемлекеттің тәуелсіздігін білдіретін нышан. Оларға биік мәртебе 1992 жылдың 4-ші маусымында беріліп, дәл осы күн рәміздер күні болып бекітілген болатын. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туының авторы Шәкен Ниязбеков, ал елтаңба авторлары Жандарбек Мәлібеков пен Шота Уәлиханов. Еліміздің қазіргі әнұранына 2005 жылы өзгертулер енгізіліп, әнінің авторы Шәмші Қалдаяқов, сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов және елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Тәуелсіздік тұғырының тұтқасы болған еліміздің рәміздері жайында білу әрбір азамат пен азаматшаның міндеті. Балалар, видеода біздің Қазақстанымыздың мемлекеттік рәміздері туралы айтылған. Ендеше балалар, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Бірінші тапсырмада Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерін тап дейді. Ал балалар, ойланайық. Ал тексерейік, Қазақстан Республикасының рәміздері ол ту. Дұрыс екен балалар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік тудың көгілдір түсті болуы бұл әлемнің ашық аспанның түсі. Тудың ортасында шұғылалы алтын күн бар. Күннің астында алғыр қыран құстың бейнесі. Қыран құс еркіндіктің, бірліктің, үлкен арманның белгісі. Ту қазақтың ұлттық оюымен өрнектелген. Ою қазақ халқының тарихына, мәдениетіне және ұлттық салт-дәстүрге деген құрметті білдіреді. Балалар, келесі біздің рәміземіз ол елтаңба. Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының көгілдір түстің аясында шаңырақ бейнеленген. Шаңырақтан тараған алтын түстес уықтар күн сәулесі сияқты. Қанатты тұлпар бұл болашаққа мәңгілік ұмтылысты білдіреді. Елтаңбаның авторлары Шота Уәлиханов пен Жандарбек Мәлібеков. Жарайсыңдар балалар, келесі біздің рәмізіміз ол
Әнұран. Әнұранның сөзін жазғандар Жұмекен Нәжімеденов пен Нұрсұлтан Назарбаев. Ал әнін жазған Шәмші Қалдаяқов аталарың екен. Балалар, әнұран салтанатты жағдайларда орындалады. Ту, елтаңба, әнұран бұл біздің Қазақстанымыздың, отанымыздың мақтаныштары. Балалар, әрбір қазақстандық азамат пен азаматшаның міндеті рәміздерімізді жоғары ұстау, рәміздерімізді әр қашанда құрметтеу. Жарайсыңдар балалар, енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Дәптермен жұмыс. Балалар, қажетті сөздерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жазамыз. Қажетті сөзіміз астында қызылмен берілген. Ал ендеше тапсырманы орындайық. Ал балалар, тапсырманы орындап болсақ, тексерейік. Қазір мен балалар, сендерге дұрысын айтамын, ал сендер дәптерлеріңнен қарап тексеріңдер. Ал бастаймын. Ерте кезде ту әскери айбындылық символы болған. Қазіргі уақытта ол елдің тәуелсіздігін білдіреді. Көгілдір түс еліміздегі тыныштық пен бейбітшілік белгісі. Әр елдің мемлекеттік рәміздері бар. Оларға елтаңба, ту және әнұран жатады. Ал балалар, дұрыс па? Жарайсыңдар. Енді келесі тапсырма. Рәміздердің бөліктерін тап. Ал балалар, біздің Қазақстанымыздың рәміздерін есімізде сақтасақ, бөліктерін тауып, құрастырып, суретін саламыз. Бұл жерде рәміздердің ішіне жатпайтын суреттер бар. Оны сызып тастаймыз. Ай жарайсыңдар балалар, өте жақсы тамаша. Енді келесі сабағымызды қорытындылайық. Ақиқат жалған ойынын ойнайық. Балалар, қазір мен сіздерге сұрақ оқимын. Ақиқат болса, шын болса, ақиқатын жазамыз. Ал жалған болса, сызып тастаймыз. Ал бастаймын. Бірінші, Қазақстан Республикасының туы жасыл түсті. Ақиқат па, жалған ба? Жалған екен балалар. Өте жақсы. Қазақстанымыздың туы ол көк түсті. Көк түсті бұл біздің аспанның түсімен бірдей. Балалар, аспанымыз әр қашан ашық болсын деп, туымыздың түсін көкке бояған. Ал екінші, ту мемлекеттің егемендігін бейнелейді. Ақиқат па, жалған ба? Ақиқат екен, дұрыс балалар. Ендеше, елтаңбада аққулар бейнеленген. Балалар, елтаңбада не бейнеленген? Ақиқат па, жалған ба? Жалған екен, я? Жарайсыңдар балалар. Келесі тапсырма. Рәміздерге әнұран, елтаңба, ту жатады. Жарайсыңдар балалар. Өте жақсы. Ақиқат екен, я? Ал енді әнұранды оқушылар жазған. Балалар, әнұранды кім жазған? Ақиқат па, жалған ба? Жалған, я? Жарайсыңдар балалар, Қазақстанның рәміздері мемлекеттің тарихы туралы сыр шертеді. Балалар, ақиқат па, жалған ба? Дұрыс, ақиқат екен. Қазақстанымыз біздің болашағымыз. Қазақстанның әрбір затын, әрбір рәмізін құрметтеу біздің міндетіміз. Балалар, бүгінгі сабаққа қатысқандарың үшін көп-көп рахмет. Осылай, белсенді болыңдар, сау болыңдар балалар, мен сіздерді жақсы көремін.